Қарағандылықтар 4-ші маусым күні мемлекеттік рәміздердің 25 жылдық мерейтойын атап өтті. Мерекелік іс-шараның шымылдығын қала әкімі Нұрлан Әубәкіров ашты. Салтанатты шеру мемлекеттік рәміздер алаңында ұйымдастырылды. Кеншілер шахарының тұрғындары бұл күні өткенге үңіліп, мемлекеттік рәміздердің шығу тарихын еске алды. Аталмыш шара салтанатты шеруден бастау алды. Еліміздің көк байрағын көтерген қала жастары орталық көше бойымен республика даңғылыға дейін шеру құрып жүріп өтті. Жаяу жүргіншілердің соңында 25 автокөлік туымыздың мәртебесін асқақтатып жүріп отырды. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров бұл күннің ерекшелігіне тоқтала кетті. Сонымен қатар еліміздің аға буынына жас ұрпақты көк байрақты дәріптеуді үйрету басты мақсаттардың бір екендігінде айтып өтті. Сіздерді Қазақстан Республикасын мемлекеттік рәміздер күнімен біріншіден шын жүректен құттықтаймын. Бұл күн біздің тәуелсіз еліміз үшін ерекше маңызды. Мемлекеттік рәміздер халқымыздың рухын, ұлттық сал-санасын, қаһармандығы мен даңылығын, болашаққа үмітін, арман тілегін жеткізетін ерекше құнды белгілер. Аталмыш шараның нүктесін ең кішкентай қонақтар қойды. Бүлдіршіндер аспанға 25 нөмірі кескінделген әуе шарын ұшырды. Сонымен қатар 500-ге жуық мектеп оқушылары бірігіп флешмоб биледі. Бұл мереке барлық қарағандылықтарды бір шаңырақ астына біріктіріп, жақсы демалыс сыйлады. Ал өз кезегінде тұрғындар кештен алған әсерімен бөлісіп, барша қазақстандықтарды мерекемен құттықтады. Бүгінгі болған осы мерекеге өте жақсы өтті. Біз әліптен бастап үлкен түмен, өзіміздің түмен ошаққа дейін келдік. Мынау жатыр, мына Қазақстанның тәуелсіздік рәміздер күні. Бәрімізге құтты болсын. Демократиялық негізде фаш бола берсін. Күндерімен құттықтаймын. Енді болашағымызды, келешегімізге енді одан заман тыныштық болсын. Жастардың келешегі ғой енді. Соларға енді денсаулық, бірлік болған жерде бірлік болады. Енді одан заман тыныштық болсын. Тарихқа шолу жасасақ, 1992 жылдың 4-ші маусымы Қазақстан Республикасының жаңа мемлекеттік рәміздері алғаш рет бекітілген болатын. Бұл күн ел тарихында жаңа мемлекеттік рәміздер күні ретінде мәңгі есте сақталады. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.